Аударып айтқан ойындар кезет. Мен тек жабық киімдер киетімін. Жабық киімдер кимесем, менің денемде сызық бар, және де мен семіз сияқтымын. Мен бұдан қатты ұяламын. Мен ашық киімдерді кисем қашамын. Мен ұзын шортик, ұзын көйлек киетімін. Қыздардан мен қайда барамыз деп сұрасақ, жағажайға деп айтты. Бірақ менде купальник, орамал, очки жоқ қой десем, қорықпа, сатып аламыз деді. Сосын бізге тапсырма бөліп берді. Біз досым екеуміз дүкеннен неше түрлі заттар алдық. Және біз жағажайға келдік. Бірақ та біз не істейміз еді? Біз суға шомыламыз. Менде купальник жоқ қой десем, олар маған сатып алыпты. Олар өте ашық. Мен қатты қорықтым. Менің денем өте жаман болды. Мен суға түскім келмей тұр дедім. Бірақ та олар маған түс деп, қорықпа, анандай жамылғы, анау деп айтты. Бірақ та мен кигім келмеді. Бірақ та мен киініп шықтым. Сол кезде денемде сызықтарым қатты көрінді. Мен сосын жаулық оралып шықтым. Сен неге жаулық оралып тұрсың деді. Сосын мен жай дедім. Одан кейін маған ашы деді. Сол кезде ашқан кезде бірі өзінше қыз маған келіп, туф, мынаның денесін-ай, не деген сызық, жаман деп мазақтады. Сол кезде менің құрбым келіп, оны құмға итеріп жіберді. Ол қатты жылады. Және де барлық ұлдар келді. Менің денеме қарап қатты таңғалды. Бұл не үшін? Бұл неге болды деп. Мен тез киінетін жерге барып киініп, үйге қайтайықшы дедім. Жарайды, қайтамыз деді құрбым. Мен анама звондап бәрін айтып бердім. Анам маған айтты, өз денеңе ұялма. Сен қалаған киіміңді кие бер деді. Сосын мен қатты қуандым. Маған осындай ашық киімдер киюге болмаушы еді. Бірақ та мен қазір киемін. Достар, осы видеом ұнаса лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.